Осыған дейін азаматтардан, жұмыскерлерден, бұрын жасап кеткен жұмыскерлерден түсті арыз. Ол мәселе қаралып, қазіргі таңда еңбек инспекциясымен тексеріліп, шара қолданылып, мекемеге айыппұл салып, сосын жалақысын өсімпұлмен қосып өндіруге нұсқамалар берілді мекемелерге. Қанша көлемде айыппұл салынды? Бұлар мекеме үлкен кәсіпкерлік субъектісі, үлкен санатты кәсіпкерлікке жатады. Сол себепті 150 мрп көлемінде айыппұл салынды. Қашан? Ақпан айында, қаңтар айында салынды. Ал өсімпұлмен бер деген кезге беріп жатыр ма? Ақша жалақыларын алып жатыр ма, әлде сіз хабарсыз? Нұсқамамен орындалып жатыр. Жалақы өндіріліп жатыр қызметкерлерге. Қазіргі таңда тағы да еңбек инспекциясымен 2 нұсқама қазіргі таңда орындалу барысында, әлде де мерзімі бар. Бұл жұмысшылар енді қанша уақыт аралығында жалақыларын алады? Қанша уақыт аралығында, қанша уақыт кетеді сіздердің тексеріс жүргізу үшін? Тексеріс жүргізу үшін біз арызды қарау мерзімі жалпы 15 жұмыс күні болып табылады. Егер де тексеріс жұмыстарын жүргізген жағдайда 1 айдан 2 айға дейінгі мерзімді көздейді. Тексеру мерзімі 10 күн, 10 жұмыс күні. Тексеріс қорытындысымен нұсқама берілгеннен бастап 1 ай ішінде жалақыны өндіруге міндетті мекеме. Дәл қазір не істейсіздер енді сіздер? Қазір азаматтардан арыз шағымдарды аламыз. Арыз шағым тіркелгеннен кейін тіркетеміз прокуратураға. Содан кейін тексеріс жұмыстары жүргізіледі.